Сарагаш ауданында жер 2024 республикалық командалық штабтық оқу жаттығы өтті. Онда жер сілкінісі кезінде адамдарды эвакуациялау, тасымалдау, тізімге алу және жарақат алғандарға алғашқы медициналық жәрдем беру пысықталды. Сондай-ақ шатырларға тұрғындарды орналастыру жолдары көрсетілді. Алдын ала әзірленген сценарий бойынша ең алдымен аудан аумағында құлақтандыру жүйесі қосылып, ауданның білім бөлімі мен мекемелерінде сейсма жаттығулар өткізілді. Сондай-ақ көп қабатта үйлерден эвакуациялау және зардап шеккендерді құтқару жұмыстары жүргізілді. Оқу жаттығуға түрлі техникалармен 192 адам жұмылдырылды. Қазіргі таңда Сарыағаш ауданының сейсмикалық қауіпті аймаққа жатуына байланысты 8 балл жер сілкінісі кезіндегі жағдай бойынша азамат қорғау қызметтері практикалық түрде іс-шараларды атқарып көрсетуде. Сонымен қатар республикадан түскен кіріспеге сәйкес Түлкібас ауданы Жабағылы елді мекенінде 8 балдық жер сілкінісі орын алу жағдайы бойынша іс-шаралар атқарылуда.